66 килограмма чейінгі салмақтағы мұшкерлердің ортосындағы Қармаш Көкбұлттан Бұлут Асанұлы, ал емі Қызыл Бұрштан аның қашылашы Санжар Жолдошбеков. Көкбұрштан шыққан Бұлут Асанұлы туралы айта тұрамыз, 20 жашта, бойының ұзындығы 173 сантиметр. Алғыр нұшыл спорт клубында Асан Қасымов менен Ақтілек Жұмабекұлының қолында машыққан Бұлут Асанұлы деп нұшыл Көкбұрштан шыға талымы Қызыл Бұрштан шыққан аның қаршылашы Санжар Жолдошбеков. 22 жашта, бойының ұзындығы 172 сантиметр. ММА бойынша Азия нұшыл чемпиондығының байгелі орындарының есе, жана ММА бойынша нұшыл спорт нұшыл чеверіне талап керекенде айта оз екі мұшкертең нұшыл тейкдаундарға кетіруді бір-бірін мұнту алуда өте бір активді ракеттерді көрі баштады. Жана Бұлут Асанұлы азыр қаршылашын толығыменен өте мұнту алғандан кейінке аракеттерден Санжар Жолдошбеков құтылып шығып кете алады. Демек нұшыл Исхақ Шералы ұлының тәрбиеленушісі Ихлас спорт клубында машығады. Жана ал мүмкін үш бұрыштық ықмасына түсіп қалудан дағы біраз қорғанулар бар, албетте қолын өткеріп алған. Жана кез-кезіменен өзінің оң қолымен дағы қарсыласына соққылар жолдайды. Ал Бұлут Асанұлы албетте қарсыласын үш бұрыштық нашыл ықмасына алда дағы игілік жаратуға ұмтылады. Санжар Жолдошбеков азыр тұрып кете алады деген дағы сұраулар бар, бірақ менімше андайды азыр атқаруға анда мүмкіншілік жоқ. Демек Бұлут Асанұлының пайдасына шешілу қорқыныш тағы бар. Жана екі спортшы тең мүнтеп өздерін ыңғайлап алдан шығып кетеді. Өзінен артты көздей ашара чауысу Санжар Жолдошбековтікі екі рет қоштолды. Жана күшті нашыл тейкдаунға кетіруменен дағы қорықты алуасы керек. Ал ортада Бұлут Асанұлы қарсыласын толығыменен мұнтады. Жана анын мүнтіп ой-ой-ой бар күшін алғандай нашыл қуатты бұлшыңдарменен мұнтып жеңішке жетеді. Айтор Бұлут Асанұлы шындығында эле қарсыласын нашыл мұнтуда өте бір ыңғайлуу абалға келіп қалды. Ал эми Санжар Жолдошбеков мындай учурга бардыгын өзү дагы ушул алып барып өзүн ыңгайсыз абалга кептеп койду десек да болот. Айтор биз Бұлут Асанұлының ушул алгачкы ушул профессионалдык рингтеги жеңиши менен куттуктайбыз. Бүгүн эми ушул спортчулардын ар бири көбүнчөсүн ушул көпчүлүгү дебюттук беттештерди өткөрүп жатканы эсиңиздерге салып өтөлү. Бул ВФ 72